Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар, студияда жарияшы Азамат Абылқайыр. Жаңа оқу жылында мектеп формасын кию міндеттелмейді. Оқушылар классикалық үлгідегі киіммен сабаққа бара алады. Бұл білім министрлігінің шешімі. Алайда алматылық ата-аналар мұндай шешімге наразы. Олардың айтуынша, классикалық үлгідегі киім де арзан тұрмайды. Ал мектеп формасын тігетін фабрикалар екінші жыл қатарынан өнімдерін өткізе алмай банкрот алдында тұр. Мектеп формасын тігетін фабрикалардың қоймасында өткен жылы тігілген дайын өнімді шаң басып тұр. Биылғы маусымда оқушыларға жаңа киім тігілмеген. Себебі сұраныс жоқ. Министрдің кешегі шешімінен кейін тігіншілердің қоймадағы өнімді биыл сатамыз деген үміттер үзілді. Кірістің 5-тен 1 бөлігі мектеп формасынан түсетін еді. Мамандардан, тігіншілерден айрылмау үшін түрлі салаға арналған арнайы киім тігуді қолға алдық. Мектеп формасын шығаратын өндіріс өкілдері нарықтағы сұранысты жоғалтпау мәселесін көтердік. Бұлай қашанға дейін жалғасатыны белгісіз. Министрдің шешімімен ата-аналар да келіспейді. Олардың айтуынша, классикалық үлгідегі киімге де қомақты қаржы керек. Сондықтан отбасылық бюджетті үнемдеу туралы айту артық. Форма-формамен болу керек, школьник должен отличаться. Меніңше мектеп формасы дұрыс. Ол балаларды белгілі бір дәрежеде тәртіпке үйретеді. Мектеп формасын кию керек қой, дұрыс қой. Андай классикалық керек жоқ ондай киімнің. Ұстаздардың пікірі де ата-аналардың ойымен ұштасады. Мектеп формасын міндеттеу керек. Министрліктің ол шешімді қабылдап отырғандағы басты мақсаты пандемия кезіндегі халықтың әлеуметтік шарт жағдай екендігін түсінікті. Бірақ классика мектеп формасынан қымбат. Қазіргі таңда. Оның үстіне балалар ертең классикадан кәдімгі мектепте өте-мөте жоғары сынып оқушылары жарыс өткізеді. Күнде әртүрлі киіммен, әртүрлі классика, ал біз талап қоя алмаймыз. Ал бұл мектептегі әлеуметтік теңсіздікті келтіріп шығарады. Ал қалалық білім басқармасының өкілдері классикалық үлгідегі киім киюде белгілі бір тыйым мен шектеу бар екенін алға тартты. Классикалық үлгі ұстамды артық ештеңес жоқ киім. Мектепке спорттық үлгідегі киім киюге тыйым салынады. Шорты киюге де болмайды. Осындай тиімдер бар. Ал қою түсті джинсы киіп келуге болады. Дегенмен мектеп формасын сатып алып қойған ата-аналар балаларына ыңғайлы болу үшін мектеп формасында сабаққа жіберсе болады. Оқу жылының басталуына айдан аз уақыт қалды. Алайда білім министрлігі оқу форматының қандай болатыны туралы әлі бір шешімге келген жоқ. Сондықтан ата-аналар да мектеп формасын алуға асығар емес. Гүлжан Көленқызы, Зәсем Кышыгулова, Мұхит Қыдықбаев, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматы. Елде сатылып жатқан мектеп формасының барлығы дерлік шеттен жеткізіледі. Бізде оқушыларға арнап киім тігетін бірең сараң ғана мекеме бар. Солардың өзі мемлекеттің қолдауына зәру. Өндірушілері пандемия басталмай тұрып жағдайымыз нашар еді, індет өршігелі тіптен мүшкіл күйге түстік дейді. Әсия Мұсабектің екі баласы бар. Үлкені биыл екінші сыныпқа барат, әзірге мектеп формасын алмапты. Министрлік талап бәріне ортақ дейді, бірақ мектептерде бәрібір бірыңғай киімді киюді міндеттеп қоятын сияқты. Қазір мектеп формасын алғым келмейді. Былтыр қызым бірінші сыныпқа барғанда сатып алғам, бірақ қашықтан оқыды. Әлгі киімді киген жоқ, бекер шығындалдық. Мұндай жағдайға басқа тараларда тап болған. Дені осы базарға ағылатын, бұл уақытта сауда қыз-қыз қайнап жататын еді. Кесел келгелі оқушылардың киімін алатындар күрт азайып кеткен. Былтыр шығынға белшеден баттық. Бір ғана емес, осы салада жүргендердің барлығы табысынан айырылды. Арасында кәсібін тастап, басқа салаға ауысып кеткендері бар. Бұл елдегі ең ірі цехтардың бірі. Мұнда мектеп формасын тігеді. Бағасы өспеген, бұрынғы қалпында сақталыпты. Егер көтерсек, сатып алатын адам қалмайды деп қорқады. Пандемия басталмай тұрып жағдайымыз нашар еді, індет қысқалы тіпті мүшкіл деп кейіп отыр. Елде 3 миллион 200 мың оқушы бар, бірақ біздегі кәсіпорындардың олардың тек 10%-ын ғана киіммен қамти алады. Қалғанын шеттен сатып алуға мәжбүр болып отырмыз. Арасында контрабандалық жолмен жеткізетіндер де бар. Мемлекеттен ешқандай қолдау жоқ. Жағдайымыз нашар. Пандемия басталмай тұрып, елде мектеп формасын тігетін 100-ге жуық цех бар еді. 5000-дай адам осы салада еңбек ететін. Қазір солардың қаншасы қалғанын әзірге ешкім дөп басып айта алмайды. Дастан Сейілханұлы, Ирина Панфилова, Бақберген Панат, Хабар 24.
Мемлекет башысы Алматы облысы мен Алматы қаласы әкімдерінің есебін тыңдады. Амандық Баталов президентке аймақтық әлеуметтік экономикалық дамуы және эпидемиологиялық ахуал жөнінде телефон арқылы баяндады. Өңір башысы соңғы бір аптада коронавирус жұқтырғандар саны 1%-тен аспаған және 4000 науқасқа төсек орын қарастырылған жеткізді. Сондай-ақ облыс әкімі сумен қамту әуежайды жөндеу жұмыстары және ауыл әкімін сайлау туралы баяндады. Бұдан кейін Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев мемлекет басшысына коронавирусқа қарсы қабылданып жатқан шаралар жөнінде есеп берді. Шаһарда індетті жұқтыру дерегі бір аптада 1.4 есе артқан, бір тәулікте 1558 адам вирус жұқтырған. Мемлекет басшысы Алматы қаласының әкіміне коронавирустың таралуына жол бермеу бойынша жұмысты күшейтуді және шектеу шараларының сақталуын қатаң бақылауды тапсырды. Қызылорда облысында соңғы тәулікте 198 адам коронавирус жұқтырған. Қазір инфекциялық стационарлар тола бастады. Жергілікті ауруханалар науқастарды жоспарлы түрде қабылдауды тоқтатты. Үйінде ем алып жатқандарға 138 мобильді топ қызмет көрсетіп жатыр. Көп салалы қалалық аурухана 20 күннен бері инфекциялық стационар ретінде жұмыс істеп тұр. Содан бері жоспарлы түрде емделушілерді қабылдау тоқтаған. Бүгінде барлық бөлімшелер COVID-пен күреске жұмылып отыр. Қалалық ауруханадағы төсек орындар 97%-ке дейін толды. Барлығы 209 адам ем қабылдауда. Олардың 16-сы реанимация бөлімінде жатыр. Екпе алмай, ентіккендердің жағдайы өте ауыр дейді дәрігерлер. Бастапқы кезде аурухана 14 шілдеде ашылған кезде күніне 20-25 науқас қаралған болса, қазіргі соңғы күндері 50 науқасқа дейін қабылдау бөліміне жедел жәрдеммен, өз бетімен, емхана жолдамасымен жеткізіліп жатыр. Осы емделіп жатқан науқастардың арасында айта кететін жағдай барлығы дерлік вакцина алмаған науқастар болады. Өңірде вирус жұқтырған балалар қатары артып барады. Осы айда облыстық балалар ауруханасындағы инфекциялық төсек орны 20-дан 90-ға дейін көбейтілген. 57 бүлдіршіннің екеуі жансақтау бөлімінде жатыр. Осы балалардың анамнезін, тарихын жинаған кезде, бұл балалардың анасы, туған туысқандары, жан-жағы осы COVID инфекциясымен контактте болғандар. Сонымен бірге айта кеткім келеді, балалардағы мына COVID ауруының әрі қарай күрделенбес үшін, жиілемес үшін ең бірінші бұл өзіміздің қолымызда тұрған нәрсе деп есептейміз. Мына ата-аналар көбінесе көпшілік жерге бармаса. Облыстағы инфекциялық стационарларда барлығы 1232 адам ем алуда. Олардың 97-сі реанимация бөлімінде жатыр. Күнделікті жаңағы вакцинациямыз бар. Жүкті әйелдердің тіркеліп, бұлардың қаралуы үй жағдайында, жаңағы балалардың қаралуы сол сияқты бірінші функцияларын барлығын осы жерден біз бақылап отыратын боламыз күнделікті. Жыл басынан бері аймақта 7757 адамнан COVID анықталған, олардың жартысына жуығы шілде айында тіркеліп отыр. Мамандар бұл карантин талаптарын ескермеудің салдары дейді. Шілде айының өзінде 3387 жағдай тіркелді. Бұл өткен жылдың бір жылдық 2020 жылы тіркелген аурумен теңесіп отыр. Яғни біз 2020 жылы тіркелген бүкіл ауруды осы бір ағайда беріп тұрмыз. Өткен жылы 3392 жағдай тіркелген болатын. Облыста инфекциялық төсек орны саны 1200-ден 2000-ға дейін көбейтілген. Қазіргі уақытта стационарлар жүктемесі 63%-тен асты. Мамандар тапшылық байқалған жағдайда орын санын 3200-ге дейін жеткізуге мүмкіндік бар дейді. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда, Хабар 24. Шымкенттің жасыл желегін қоңыз жайлап барады. Зиянкестер әсіресе қарағашқа құмар, түгін қалдырмай жеп жатыр. Сөйтіп көшедегі талтерек жаздың ортасында жапырақсыз қалды. Мән-жайды әріптесім айтады. Жайқалып тұрған жасыл желек санаулы күн ішінде сыйдыып, қу бұтақтары ғана қалады. Оймақтай жәндіктер шаһардың біраз бөлігінде ойран салған. Халық көп баратын демалыс орындары адам танымастай өзгеріпті. Әсіресе жас талдар қурап, қайта өспейтіндей күйге жеткен. Ағаштардың жайы нашар, аптап ыстықта тыныстайтын жапырақтары жоқ. Әбден қурап қалды деуге болады, себебі жаңа бұтақтары көрінбейді. Бұған көңіл бөлу керек, көктемнен бастап улау қажет еді. Жапырақ жегі қоңыздарды қазір химиялық препараттармен улап жатыр. Бірақ бұл шара адамға зиян деп желіні шулатқандар да табылды. Есе осы
қандай құртқа сендер өткенде осылай тура осылай сеуіп кеткені ертесіне осы жерде адамдар больницаға түсті. Білесіңдер ме сендер? Мамандардың айтуынша, бұл препараттардың адам ағзасына ешқандай зиян жоқ. Жәндіктерде адамға залал келтіре қоймайды, бірақ дер кезінде уламаса, жасыл желекті жалмап, қарағаш атаулыны жойып жіберуі әбден мүмкін. Қалаумағанда көптеп кездесіп жатыр бұл зиянкестер. Көбінесе қарағаш ағашы зардап шегуде қазіргі таңда. Өңдеу жұмыстары жүргізілгеннен кейін ағаштарға едеуір жақсара түседі жағдайы. Одан кейін суғару жұмыстары уақытылы тұрақты жүргізіледі. Сондай-ақ ағаштарды қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізіледі. Бүгінге дейін 125 гектар жерге өсебілді. Негізінен қарағаш көп аумақтар қамтылған. Алайда тағы бір мәрте олау қажет дегенмен, оның да нәтиже беретіндігіне ешкім кепіл бола алмады. Мамандардың айтуынша, қураған ағаштар бірнеше айдан кейін қайтадан қалпына келуі тиіс. Ал жапырағы келер жылы ғана шығады. Мансұр Есқожин, Катерина Попкова, Нұрмахан Бекмұратов, Шымкент, хабар 24. Қарағанды өңірінде Шерубай Нұра өзені тартылып барады. Қарамұрын ауылындағы жұрт бұған бағбандарды кінәлайды. Ал бағбандар бұл құрғақшылықтың салдары деп отыр. Кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс біліп болмайды. Тараптардың пікірін аймақтағы әріптесім Ардақ Асылханұлы тыңдап қайтты. Көрейік. Шерубай Нұра орталық Қазақстандағы ең ірі өзендердің бірі. Қарағанды өңіріндегі бірнеше су қоймасы дәл осы өзеннің бойында тұр. Алайда биыл судың деңгейі айтарлықтай түсіп кеткен. Тіпті қуаңшылық жылдары да мұндағы су дәл осылай тартылмаған дейді жергілікті жұрт. Қазір бұл маңды қамыс басып кетіпті. Осы сулардың орнына қамыс өсіп жатыр. Олар скоро сол қамысқа насекомдар өседі әртүрлі. Сондықтан ауылға аурулар әкеледі. Ешқандай су, ешқандай неге жағдайымыз жоқ, малдарымыз су ішетін жер жоқ, адамдарға бесаусын салған агроттарына су құя алмаймыз. Қарамұрын ауылының тұрғындары судың тартылуына осы маңдағы картоп егетін шаруашылық кінәлі дейді. Айтуларынша, олар бірнеше гектар алқапқа еккен көкөністерін өзен суымен суарады екен. Насостарын қойды, ана жерден 15 насос тұр қатарынан. Әрі жақта картошка салып жатыр. Сол картошкаға бүкіл ненің бәрін, судың бәрін тартып алып кетті. Сол біз айқайымыз, біздің мына жердегі насостардың бәрін алып, мына жерде поливті тоқтатсын. Алайда бағбандар өзеннің тартылуын биылғы қуаңшылықпен байланыстырады. Судың азайып кеткенін олар шілденің басында байқаған. Содан бері картопты суару мүмкін болмай тұр дейді. Өзеннен күнделікті қанша су алғаны әрбір сорғыда орнатылған есептегіш құралда анық жазылып тұрады екен. Біз өзен суын пайдалану үшін тиісті мекемелерден рұқсат алғанбыз. Сол құжатта көрсетілген мөлшерден артық алмаймыз. Өзеннің тартылуына басқа жағдай себеп деп есептеймін. Бұрындары арнайы платиналар салынып, сол арқылы өзен суы толықтырылып отыратын. Қазір оның бірі жоқ. Оның үстіне биылғы жаз жаңбырсыз болды. Тіпті жерасты суларында деңгей анағұрлым түсіп кеткен. Мамандар соңғы 2 жыл қатарынан өңірде қуаңшылық болғанын растайды. Қарғын су да қарық қылмай тұр. Мы рассчитывали, что лето будет, не будет таким засушливым. Біз жаздың осылайша жаңбырсыз болатынын күткен жоқпыз. Қуаңшылықтың салдары да өзен көлдерге әсер етіп жатыр. Ал картоп егетін шаруашылыққа рұқсат бергеніміз де рас. Себебі оларды да сусыз қалдыруға болмайды. Өңірдегі азық-түлік қорын жасақтайтын ең ірі компанияның бірі ғой. Бұл мәселеде ең ұтымды жол картоп алқаптарына тамшылатып суару технологиясын енгізу дейді мамандар. Ал қуаңшылықтың әлі қаншаға жалғасатынын әзірге ешкім дөп басып айта алмайды. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Аслан Демесбаев, хабар 24, Қарағанды облысынан. Түркия осымен 8-ші күн тілсіз жаумен күресіп келеді. Бүгінгі күнге дейін 174 аумақта өрт шығып, оның 160-ы сөндірілген. Қазір мамандар Анталия, Мұғыла, Айдын мен Денизлі провинцияларындағы отпен арпалысып жатыр. Түркия Орман шаруашылығы министрлігінің дерегі бойынша 34 провинцияда орман өртенген. Қапылыста 8 адам опат болып, мыңға жуық азамат зардап шекті. Бүгін Бейрут кемежайындағы жойқын жарылыстың болғанына тура 1 жыл. Алайда өзгеріс шамалы, қала әлі күнге дейін жайрап жатыр. Өткен 12 айда Ливан жұртының өмірінде де өзгеріс болмай тұр. Жарылыстан соң мына жердің тасталқаны шықты. Кешкі 8-ден кейін осында қалуға қорқам. Ауданның тым тыйтығы қалмаған. 1 жыл бұрын бұл жер Парижде еді. Алапат апатты ұмыту мүмкін емес. Жарылыс кезінде жарым екеуміз балконда тұрғанбыз. Кенет қонақ бөлмеден бірақ шықтық. Үйіміздің түгі қалмады.
Әйгілі болғанды кім қаламайды, бірақ мен басқаша танымал болғым келер еді. Бейрут қалыңдығы дегенде бірден Ливандағы қаралы күн еске түседі. Осыдан тура бір жыл бұрын, 2020 жылдың 4-ші тамызында Бейрутте жойқын жарылыс болды. Қайғылы оқиғаның себебі дұрыс сақталмаған аммиак селитрасы. Кейін анықталғандай, 3000 тоннада химиялық зат қоймада 6 жыл бойы сақталған. Кеденшілер одан келер қауіпті қанша рет ескертсе де, ешкім оған құлақ аспаған. Соның салдарынан 200-ден астам азамат көз жұмып, 6000-дей адам жарақат алды. Осыдан кейін елді жаппа ереуілдер жайлады. Халық бәріне биліктігін әліп, үкіметтің отставкаға кетуін талап етті. Жарылыс ісі бойынша сот 30-дан астам азаматты қамауға алған. Алайда елдегі жемқорлыққа байланысты Ливанда осы күнге дейін бірде-бір жоғары лауазымды шенеунік жауапқа тартылмады. Жарылыстан қызымнан айырылдым. Енді шындықтың беті ашылып, әділдіктің орнағанын қалаймын. Ешкімнен кек алғым келмейді. Мақсатым тек шындыққа қол жеткізу. Менің оған құқым бар. Егер үндемей үйде отыра берсек, шындықты сол күйі білмей кетеміз. Сондықтан да көшеге шығамыз. Бүгін мен біреуді өлтірсем, мені дереу айыпты деп танып темір торға қамар еді. Ал билік басындағылар неге қамауға алынбайды? Олар бізді балаларымыздан айырды. Сондықтан мәселенің анық-қанығы халыққа жариялануы тиіс. Жарылыстың болғанына бір жыл өтсе де Бейрут тұрғындары әлі күнге дейін еш алар емес. Апат адамдарға психологиялық тұрғыдан ғана әсер етіп қоймай, экономикалық зардабын да тигізді. Сорақысы сол, дәл осындай уақытта ел үкіметі халыққа мүлдем көмектеспеген. Қайырымдылық қорларының қолдауымен қайтып келдік. Олардың көмегінсіз орала алмас едік, себебі ешкімде ақша жоқ. Біз әлі де экономикалық дағдарысты бастан өткеріп жатырмыз. Қаланың қазіргі сиқы тура бір жыл бұрынғыдай. Шаһардың тең жартысы әлі қираған күйі тұр. Көшеде сау тамтығы қалмаған көліктер жатыр. Ал мұның бәрін реттеп тазалап, қаланы бұрынғы қалпына келтіру үшін 5 миллиардтай доллар қаражат қажет екен. Ғани Мұқашұлы, Ернар Нысанбай, Хабар 24. Қазақстанның 19 миллионыншы азаматы, кеше ғана өмірге келген шақалақ және азамат қызы бүгін 1 миллион теңгенің сертификатына ие болды. Сәбейдің атанасы Алматы облысының Іле ауданындағы Шапай ауылында тұрады. Қуаныш иелерімен әріптесім жүздесіп қайтты. Анасының ыстық құшағында мейірімге бөленіп жатқан нәрестенің есімі және азамат қызы. Ол шілденің 20 күні Алматы қаласындағы перзентханада 4 келі 57 сантиметр болып өмірге келді. Оның еліміздегі 19 миллионыншы адам екенін атанасы кеше ғана учаскелік дәрігерден білген. Түнгі 11 шамасында естідік, туа сала міне Қазақстанға не болып отырмыз ғой. Жанияның арқасында, иә. Бүкіл Қазақстанға танымал болып отырмыз. Шын керек сөз жоқ айтатын қуанышымыздан. Шаңырақты жатқа кенелткен Жания азамат Әбілғапарұлы мен Назгүл Балтабай қызының отбасындағы 4-ші бала. Оның алдында әпкелері бар. Көптен күткен сәбидің болашағына атанасы зор үмітпен қарайды. Болашақта бір еліміздің қалаулы да, бір сыйлы да, бір құрметті азаматы болады дегенге сенімдім. Оған тырысамыз, тәрбие беруге. Екі әпкесі бар, бәріміз күш саламыз. Мемлекет басшысының құттықтауынан кейін жергілікті билік өкілдері көпбалалы отбасыға тарту таралғы жасады, қаржылық сыйақы табыс етті. Мұндай айтулы оқиға Алматы облысында 2-ші рет қайталанып отыр. 4 жыл бұрын Талдықорғанда 18 миллионыншы нәресте өмірге келген болатын. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Қазақстан халқының саны 19 миллионнан асты. Шымкентте үшеу өмірге келді. Дәрігерлер мерзімі жетпей толға қысқан Жанна Мелдешеваны аман есен босандар болды. Бақытты отбасының тұңғыштары қазір 10 жаста. Енді араға 10 жыл салып, 2 қыз және 1 ұлды болып отыр. Айым, Рахат, Аяла атты әдемі есімге ие болған 3 нәрестенің салмағы 2 келеден асады. Денсаулығы жақсы. Олар бір апта бойы білікті мамандардың бақылауында болып, содан кейін ғана үйлеріне шығарылды. Айта кетейік, Шымкентте жыл басынан бері 20 мыңға жуық сәби өмірге келген. Олардың 135-і егіз, 4-і үшем. Қарағандылық Асхат Қажытай Ұлытауға жаяу жетті. Шілденің 23 күні Қарағандыдағы Қаныш Сәтбаев ескерткішінің алдынан жолға шыққан ол, 12 күн ішінде 777 шақырым жолды жүріп өткен. Ұлы Мұрат жолындағы желаяқта жолда Жаңарқа ауданының игі жақсылары күтіп алып, сый құрмет көрсеткен. Ұлтиясы Ұлытау жұрты да
Асқатты бар сән салтанатымен қарсы алды. Мақсатым қазақ таласындағы киелі жерлерді тұмса табиғатты әлеуметтік желі арқылы көпшілікке таныстырып, ішкі туризмді насихаттау дейді Асқаттың өзі. Жаяулатып жүрген саяхатшы жол бойы жиналған қаржыға көп балалы бірнеше отбасыға керек жарағын алып берген. Айта кету керек, Асқат бұған дейінде арқаның ең биік нүктесі Ақсоранға жаяу барған болатын. Марафоншы Қарағанды Ұлытау сапарының биіктігі 1133 метр болатын Әулиетауда түйіндеді. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.